Қайырлы күн, аптаның басты жаңалықтарына тоқталайық. Үкімет шаруаларға 100 миллиард теңге несие бермек. Бұл туралы мемлекет басшысының өзі хабарлады. Ауыл шаруашылығы дамуына ерекше көңіл бөлеміз деген президент, келесі жылдан бастап көкөніс өсіретін фермерлерге форвард кредит беру бағдарламасы іске қосылатынын айтты. Түрік компаниясы елімізде қант зауытын салады. Ірі зауыт Батыс Қазақстанда бой көтермек. Инвестиция көлемі 550 миллион ақш доллары. Зауытта жылына 300 мың тонна қант өндіріледі деп күтілуде. Өзбек инвесторы Түркістанда мақта кластерін ашуға ниетті. Ия, шетелдік инвесторлардың Қазақстан нарығына қызығушылығы артуда. Ал кластер бойынша келіссөздер Түркістан облысы әкімдігі мен шетелдік компания басшылығы арасында өткен. Субсидиялар енді жаңа платформада ресімделеді. Ауыл шаруашылығы министрлігі қазір Қазагро KZ қосымшасында техникалық жұмыстарды аяқтауда. Енді субсидиялар алу үшін артық анықтамалар сұралмайды, және онлайн бағдарлама жұмысына адам араласа алмайды. Тұқым өсірушілер шетелдік жабдықтарды тиімді бағамен сатып ала алады. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі мен әлемдегі ең ірі австриялық компания тиісті меморандумға қол қойды. Шетелдік әріптестер енді селекциялық техниканы қазақстандықтарға тиімді шарттармен сататын болады. Бүгінге осы, келесі кездескенше.